Осы менің жұмыс орным. Міне. Гаражымыз біздің, боксымыз. Марал Оспанованың негізгі мамандығы тігінші, бірақ ол ине жіпті кілт сайманға алмастырған. 17 жылдан бергі кәсібі осы. Жұбайы көлік жөндейтін орталық ашқалы басығасында жүріп қырсырын үйреніп алған. Қазір сынған темір тұлпарды қайта алтына келтірудің хас шебері. Алғашқыда ол өз жалғыз істеп жүрді ғой, сосын иә жолдасы. Содан не нетті? Да, көмектесіп, кілтін несін әперіп тұратын кісі керек болды қасында. Сосын кейін анан әперіп жүр, мынан әперіп жүр деп сөйтіп айтып жүрді да, онан кейін уже қалай осы жұмысқа кіріп кеткенімді өзім де байқамай қалдым, шыны керек. Кейде екі мәшіне, үш мәшіне солай қатар істей бересің, қасыма көмекші де керек, үлгермей жатасың, әйелдердің қолы кішкене нежный бол дегендей, досконально істейді дегендей ғой. Мен кенді түзетіп кастоправитті ватсам, жолдасым бір жағынан шпаклев айттап, затер айттап, грунтау айттап атады дегенде. Бұл көліктің бампері. Үш қайырылған бөлікті біріктіріп, дәнекерлеу қажет, қол күші керек. Марал үшін мұның еш қиындығы жоқ, әпсетте жөндеп бояп береді. Бампер өзі екі неге бөлінеді. Біреу пластмассовый, біреу гелевый болады. Гелевыйыңыз сынбайды ешқашан. Ол майысады. Оны специальный немен жаңа ыстып, сыртқа қарай шығартамыз. О гелевый жақсы негіз. Отбасының негізгі табыс көзі осы. Қарапай менбек адамдары қара жұмыстан мол пайдаға кенеліп отыр. Кейде қатты да айтып қойасыңыз, жөндіп істей алмай жатса. Әлгінгі дейін енді үйретіп отырасың. Кастоправный жұмыстардың көмектескенде неге керек екенін өзі біліп тұрады. Айтпай-ақ дегенде. Марал Оспановаға техника тілі бала кезінен жақын. 17 жасында трактор жүргізіп шөп тасыған. Темір тұлпарды тізгіндегеніне 30 жылдан асты. 80-ші жылдары доғалан қайнардың сапқозы сол жерде әкем көшіп барды. Сол жерде біз мен 8-ші жасы бітірген кезде біздерге жаңағындай шөп тасуға трактористер жібереді. Содан ана кісіге қызығып, үлкен кісі енді аға мен жүргізіп көрінші деп сөйтіп неттім. Сосын үйретті, содан тракторда үйреніп кеттім енді. Оспановтар отбасы 4 бала өсірген. Қазір немере тәрбиелеп отыр. Кейіпкеріміз үй шаруасына да ширақ. Шеберханадағы жұмысымен бірге алып жүр. Кей адамдар болады, танымайтын кісілер. Мен жаңағындай бұрап, нен етіп атам ғой, сосын шапкіде, спецовкада жүресің, жүгіріп кеп, ассалаума ғалекем деп, мен амандасат кісілер. Сосын кейде басымды көтеріп, бір мырс етіп күлім, онда, ой, тәтек, сіз екенсіз ғой деп нетеді. А кей адамдар уже өзім бұрыннан танитын адам құсап, өзіммен қылжақтасып, ойнап, сөйтіп нетіп кетеді. Еңбек қоржан жұмысталғамайды, бұл жастайынан қалыптасқан қасиет. Ендігі мақсат осы ұстаныммен қыздарымен болашақ келінін тәрбиелеу.